100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар. Көкшетауда мектеп пәндері бойынша республикалық олимпиаданың облыстық кезеңі басталды. Білім бәйгесіне 450-ден астам жоғары сынып оқушысы қатысуда. Олар қаңтардың 7-сіне дейін 15 пән бойынша сынға түспек. Олимпиадаға аудандық пен қалалық кезеңде топ жарған 9-11 сынып оқушылары қатысуда. Білім бәйгесінде Атбасар қаласынан келген 11 сынып оқушысы Нұржан Мұратов та бақ сынап жатыр. Ол математика пәнін таңдапты. Болашағынан зор үміт күттіретін білімді жас мұғалім атанғысы келеді. Я ученик 11 класса. Атбасар қаласындағы номер 2 жалпы білім беретін мектеп оқушысымын. Олимпиадаға ұстазымен бірге дайындалдым. Жалпы мұндай додаларға жиі қатысуға тырысамын. Математика пәні деген қызығушылығым бала кезімде пайда болды. Болашақта да осы салада еңбек етемін деп жоспарлап отырмын. Цель данной олимпиады это... Олимпиаданың мақсаты балалардың білімін терең зерттеу, жаратылыстану математикалық пен жаратылыстану гуманитарлық бағыттағы пәндерге деген сүйіспеншілікті ояту. Облыстық кезеңге 450-ден астам бала қатысып жатыр. Білім додасы екі бағытта, Көкшетаудағы екі мектепте өткізілуде. Мәселен, Абай атындағы дарынды балаларға арналған нөмір 3 мамандандырылған мектеп-интернатында оқушылар гуманитарлық сабақтар бойынша бағын сынауда. Айта кетейік, ол 9 пәннен тұрады. Конверттерді барлығын оқушыларға материалдар тараттық. Барлығы уақытында басталды, сағат 10-да басталды. Әр пән бойынша өзінде уақыт бөлінген. Кейбір пәндерін 90 минут болса, кейбір пәндерін 90 минуттан 150 минутқа дейінгі пәнде осы өздерінің бақтарын сынайтын болады. Біздің республикалық кезеңде орын алған балалар бар, жоқ емес. Бірінші орын алған және екінші-үшінші жүлдегерлер бар. Халықаралық дәрежеде қатысқан оқушылар бар. Облыстық кезеңнен сүрінбей өткен жастар республикалық сайысқа жолдам алады. Одан әрі ел намысын халықаралық деңгейде қорғауға мүмкіндік бар. Самал Ысқақова, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.